Алматыда денсаулық аллеясы ашылды. Қалалық нөмірі бірінші клиникалық ауруханасы маңындағы алаң науқастарды операциядан кейінгі оңалту ісіне арналған. Спорттық терапиялық құралдармен жабдықталған ашық кешенде травматологиялық нейроинсульттік ауруларды емдеу шаралар жүргізіледі. Пациенттердің буын жұмыстарын жақсартуға мүмкіндік береді. Сондай-ақ шарада барлық дәрігерге құрмет көрсетіліп, үздіктерге алғыс хаттар табысталды. Жалпы біздің денсаулық сақтау саласында ауруды емдеу бар да, ал на реабилитация, оңалдыру шаралары, оның функционалдық мүмкіндіктерін қалпына келтіру шаралары кішкене кешеуілдеп келе жатқан бағыттардың бірі. Міне бұл бүгінгі ашылып отырған аллея осы кешеуілдеген бағытты біздің аурулар үшін жақындата түсу,